Ертеңгі ел болашағы бүгінгі бала тәрбиесі екені бәрімізге айқын. Баланың бос уақытын тиімді әрі пайдалы өткізуіне елеулі үлес қосып жүрген қайнар кешені екібастұздықтарды тағы да қуантты. Қаламыздағы радость, очарование үлгілі хореографиялық ансамбльдер, арман үлгілі вокалды эстрадалық ұжымы және үнжу вокалдық студия жетекшілері бас қосып, халықаралық байқау туралы әсерлерімен бөлісті. Было все интересно. Барлығы өте тамаша, өте қызықты болды. Біз 5 конкурстық би апардық. Оның 4-теуі халықтық стильдегі билер, біреуі заманауи хип-хоп биі болды. Ташкентте өткен халықаралық байқауда радость ұжымымен қоса очарование хореографиялық ұжымы да қатысып, бақ сынаған болатын. Біз 3 би түрлерін апардық. Халықтық стильдегі би, заманауи би және сюжеттік би. Айта кететін жайт, сюжеттік би тек бізде ғана болды. Сонымен қоса біз 50-ші жылдардағы хореографияны көрсетіп, ерекшелендік. 200-ден аса би көрсетілген халықаралық байқауда екібастұздық би ансамбльдері өз нәтижелеріне дән риза. Радость ұжымы 4 гран-при және 1 бірінші орына келсе, очарование ұжымы 3 бірдей бас жүлдеге ие болды. Түркістанда өткен халықаралық байқау жайында арман үлгілі вокалдық эстрадалық ұжым жетекшісі Маргүл Гумарова да айтып, толағай жетістіктерімен бөлісті. Біз Түркістанға алғаш рет аттандық. Оңай болмады, жолы ұзақ. 2 тәулік тек екібастұздан Түркістанға жетуге кетті. Оның үстіне бұл өте жоғары деңгейдегі байқау. Турцияға жолдама беретін мүмкіндік болды. Сондықтан мен не де болса, балаларымды қатыстырамын деп 19 бала апардым. Ештенеге қарамастан нәтиже жақсы. Сондықтан мен алғысымды ата-аналарға және оқушыларыма айтқым келеді. Арман және үнжу ұжымы бірлесіп барған байқауға қатысушылар Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналыпты. Арман коллективі біз екібастұздан, біз міне шаңырақ қайнарымыздан бірге қатыстық. Сонымен қатар жаңа Қызылорда қаласы болды. Енді негізі сол қалан Түркістаннан келген ата-аналар енді. Бәрі шоқ болды. Мә, екібастұздың бәрі алып кетті ғой деп. Бәрі таң қалды. Мә, қалай күшті деп. Мен Бауыржан Жезерінің мамасымын. Біз вокалға осы сентябрь айында, қателеспесем, Бауыржанмыз жүр вокалдық студиясына. Жалпы мен қызым Екрусе, бізде диагноз ДЦП. Жалпы біз әлемде оқимыз, на дому обучение. Осындай бір іс-шараға бұл жерге қатысып отырмыз бірінші. Сондықтан да мен біздің ұстазымыз Динара Галиевнаға алғысым шексіз. Бұл кісі бұлақ көзім көзін ашты деп. Біздің бұлақтың көзін ашып тұрған осы кісі. Жалпы неге сахнаға, ұйымға бірінші қатысып тұр мен қызым. Соның өзінде бірінші орын алдық. Бұның барлығы біздің ұстазымыздың арқасы деп ойлаймын. Осымен енді жалғастыра береміз, бізге барлығы ұнады. Бүкіл ата-аналар, балалар бәріміз бірге бір отбасыдай барып келдік. Сол бағыттарыңызға рахмет. Арман үлгілі вокалды эстрадалық ұжымның 5 қатысушысы Түркияда өтетін халықаралық байқауға тегін жолдама жеңіп алды. Осындай сайыстардың маңыздылығы өте зор деп ойлаймын. Өйткені осындай сайыстардың арқасында біз осындай дәрежелерге жетіп отырмыз. Өйткені бұл тарихи. Және де ата-аналарымыз, иә, осындай мен айтып кеткендей, әр жыл сайын бізге осындай үлкен сайыстарға жібергендеріне рахмет айтамыз. Және де біздің Маргүл Бүтенінамызға үлкен ебегіне де рахмет айтамыз. Осылайша өнерлерін сахнада шыңдап келе жатқан өнерлі жастар іс-сапар барысында жүлдені де иеленіп, демалып та үлгерді.